Е, мультфильм дейтін зой болды ғой, кәдімгідей зой болды, ё. Е, Нубик, есікті аш. Нағыл дейді, есікті аш дейді. Есікті аш дей ма, нағыл дейді. О, Сител, қалайсың? Е, есікті аш, сен не ойнап тұрсың менімен? Е, болды, астық ағалама сен, не? Е, ұрма, е. Емре, жата бересің, е, үйіңде не істеп, ой, бұл дейтін қуасың ба, не істеп жүрсің сен, не біліп жүрсің? Сен шейзіға айтайын ба, не істейін? Жо, жо, айтпас, айтпас, тезік айтпас, айтпас, өтініш. Мен бәрін жасап жатырмын ғой, мен бәрін жасап жатырмын, иә. Е, тыңда, қысқасы, ауылда, короче, алмаздар қалмапты, дым қалмады, короче, дейтін. Сол үшін, давай, сен бар да, короче, шахтаға түс те, заттар алып қайт. Е, мен түсе алмаймын, мен дым білмеймін ғой, мен түспеймін, мен ауылыма түспеймін. Е, сен басымды атпа, е, мен қазір айтып беремін, шейзіға бәрін, давай, түсесің, түспесең, короче, давай, е, алып келмесең, мен сен шейзіға айтып беремін, е. Айтпайсың, демек, мен, в общем, айтып беремін, давай, е, давай, басымды артпа, мен миымды ашытпа, ешек бас. Осындай екен ғой, ә? Тю, не істеймін мен енді? О, наба, енді мен сақтаға түсемін ба мен? О, мақұл, видеоны бастау керек қой, бірақ дейтін маған, иә? Маған сүйді каналын берді өзінің, мақұл, бастайын. Бәріңе сәлем, сендермен бүгін мен Нубик, Рубик, Кубик деп атсаң, ұнап атсам әнесі. Короче, достай, өзі білмеймін мен, қысқасы, жынды ма, ауя ма, бірдеңе баласы жетелі. Қысқасы, маған сақтаға түсесің дейді да. Менде, короче, қараңдар, менің сақтамда, қараңдар, сақтамда менде көп заттар бай. Сендерде сондай көп зат, кәдімгідей көп бір болды ғой, аты қандай, көп заттар бар ма? Қысқасы, қандай менде алмаз меч бар, маған сейзе алмаз бәрін дайындап берген ғой. Короче, қандай осының бәрін алып аламыз, короче, вот, вот, бәрін аямыз да. А, кстати, достар, ойбай, мына көзім көрмей, ойбай, көзім көріп тұр, бірақ неғып, мақұл, кимей ақ қояйық, кимейміз, мынаны қолымызға алып аламыз да. Мынау мынамен қазимыз, в общем, иә, осымен қазимыз, короче, дейтін. Мақұл, біз дейтін жаймен сақтаға түсейік, сақтаға түспесек болмайды бізге. А, мына, давай, мына ағашты қазір бізге керек болады, сосын ше, мына бәрі ағаштың бәрін алып алайық, давай, достай. Бірақ бізге ағаштың не керегі бай? А, жоқ, менде алмазный кирка болу керек қой. Мен қазір қарайын қайтадан, достай, мен сәл миым ауысып қалған ше. Иә, алмаз, золото кирка бар екен ғой менде. Тағы заттар жоқ па, не, мен соны, менде сонда Сейзи тастап кетіп еді ғой, мә, қайда қойып еді Сейзи? Е, е, короче, дейтін, зыңдама, мен тығып қойған несі қуады екен ғой, достар. Прикинь, мен сендерге звондасам, айтады, мен оны тығып қойғанмын, сол жерде той дейді. А, міне, тұр екен ғой тығып қойған. А, вот, бәсе, мен немен қазимын деп қоямын ғой, алмаздайды бай болса, бәсе, немен қазимын деп қоямын. Сендер, достар, сендер алмаз тапқансыңдар ма Майнкрафтта? Жазыңдаршы мен комментарийға. Мен вообще өмірімде бір рет болсын таппағанмын вообще. Менің мынау біздің ауылдың сақтамыз біздің, я, осы жаққа түсе береміз, короче, дейтін. Қазір мен ше, мен ана, давайте, мынаны қосып алайын деталіңдерға, әйтпесе мен Майнкрафт вообще ойнап білмеймін, шын айтамын ше, Майнкрафт вообще ойнап білмеймін мен дейтін. Неме, тағы да осындай ғой, бір қорқынышты емес па дейсі, по идее, бәрі нормальный мына жерде. О, темірлей бай, темір, темір негізі алмаздан да мықты ғой, бірақ оны ше көбісі бағаламайды. Иә, мына жерде все, мынаны қараңдар, мынаны алып алайық, давай, ойбай, мынаны алып алайық. Негізі, иә, негізі шынымен де темір алмаздан мықты ма, достар? Комментарий жазып кетіңдерші, мен вообще білмеймін. Мына жақта не бар, мына жақта? Вот, темірлер өте көп қой. Давайте мынаны біз ше, қазір мынанысы мына жерге қояйық біз, факт әйтпесем болмайтын сияқты ғой. Мен ойлаймын, темір негізі алмаздан қарағанда мықты деп ше. Сендер қалай ойлайсыңдар? Мен просто ше Майнкрафтты вообще ойнамағанмын, ойнап та көрмегенмін. Сендер ойнаған, көп ойнайсыңдар, иә, выживание. Мен де тек демаламын ғой Майнкрафтта компьютер ойнап ше. Маған Сиз айтқан, короче, сондай енді, иә. Мен ауылды құтқаруым керек, в общем, бәрінен ше сақталуым керек ауылдан. Мына жақта да не бай? Е, не зайық анау? Немене, зайық жынды ма, не зайық ғой, жынды. Кім сақтаға кім түсіп жүр? Не, қуа, а, қуа. Йо, йо, достар, қаяңдай ана жақта көп алмаздай бай. Йо, қаяңдай көп алмаздай бай, достар. Мен қалай, достар, ойлаңдаршы, мен өмірімде Майнкрафтта вообще алмаз таппағанмын ғой сендер. Йо, достар, қаяңда қаншама алмаз ғана, пока бәрін алып аламын мен, бәрін бай ғой. Достар, мен шын айтамын ше, сен сенесіңдер ме, сенбейсіңдер ме, білмеймін, бірақ мен шынымен Майнкрафтта вообще прям ше, вообще тауып көрмегенмін алмазды. Қараң, жатуын қараңдаршы. Е, алмаздарды мен табам деп ойламадым мен негізі. Йо, қаншама алмаз, қаншама еңбек, қаншама тей. Нан, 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 Сезік айтсам, Сезік қуанып кететін шығар, бірақ Сезіктің өзі көп алмазды табады, ол про ғой. Мен оның видеосына түсемін ғой, мен кейде түсемін, кейде түспеймін оның видеосына. Сендер оны білетін шығарсыңдар, иә? Бұл видеоға түсірген ол дейтін, осыдан бір жыл бұрын нубпен про түсірген, содағы мен нуб мен ғой сол. Бірақ оны сендер білмейтін шығарсыңдар сендер. Иә, білмейсіңдер ғой деймін самасы ше. Қазір ол дамып кетті, сосын маған ол канал ашып берді, қандай канал бар екен, в общем. Соны маған бере салды, короче. Иә, енді мен оны канал дамытамын да, 10 000 подписке жетсем жетем, егер жетпей активім құлағы болса, канал сатып. Бірақ енді білмеймін енді, если актив каналымда актив болса, кәдімгідей жиналып жатса, Сезидің видеосы сияқты, ну енді иә, шығаямын ғой күнде, енді күнде видео шығаямын, подписке тақтасын істеймін. Иә, иә, тағы не істеймін енді, жазыңдар комментарияға, тағы не істейін, иә. Келесі видеода тақта жазамын, по идее, әйтпесем жаман ғой. О, Сезиді айтамын мен, Сези, Сезидің подписчиктері көп қой, реклама жасап бер деймін, жасап береді шығар, бір канал реклама жасап береді ғой деп ойлаймын, по идее ше. Жасап береді, иә, қалай ойлайсыңдар? Мына жерде алмаз көп ше, мен басқа туралы әңгіме айтып кеттім, бірақ мына жақта алмаздың орнына ше, мынау келесі келесі десе, мына модты алып тастау керек сияқты, мынау біртүрлі мод екен. Түсінді ма? Қазір бәрін алып алайық, достар. Немене, алмаз көп шыға береді, шыға береді. Негізі алмаз жаман ғой, просто житель мені ұрысады ше. Әйтпесе мен маған қажет жоқ қой алмаздың, мен күшті жақсы көретін адаммын ғой, мен про емеспін ғой мен. Бір алмаз жинаймын да, мен үйіме қайтамын, болды. Жетеді сол дейтін жительдерге мықты шығар олай. Болды, мен жинадым тағы да, тағы екі, а, вот тағы. Вот тағы мынаны айып қояйын қазір. Ой, айынбайтын несі мынау, жынды ма? Ей, алып, а, вот айынды, айынды. Все, мына бәрін алып алайын, әйтпесем болмайды. Давай, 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 бәрін алайын, бәрін аламыз. Все, мынаны да алып аламыз. Ей, Исақбас, Исақбас, давай мынаны аламыз. Ей, алсайсың мына мод дейтін, мына мод удалить етіп тастайын келесі деп ғой, әйтпесем жыныма тиіп тұр. Мына қарындас алынбайды мынау, Исақбас. А, болды, алынды. Все, мен қайтамын, болды, үйге. Сол жетеді, дұрыс. Уже мынаны мен шаршап кеттім ғой. Мен алмаймын ба, бәрін өзі алсын алмаздар. Алмаздар керегі жоқ маған, говно ғой алмаздар дейтін. Ұнамайды маған алмаздар. Сендерге ұнай ма, достар? Маған вообще ұнамайды маған алмаз. Е, мен қаяқтан келіп едім, ұмытып қалдым ғой. Мына жақтан келдім ба? А, жоқ, мына жақтан келмедім мен. А, ойбай, есіме түсіп кетті ғой мен. Таңдас, че за зат мынау, че за, а, ойбай, алмаз екен ғой. Ой, алмазды жаман көремін мен ше. Сендер жақсы көресіңдер ме, жазыңдаршы. Ойбай, мен, ойбай, ема, ай, е, достар, прикинь, прикинь, қараңдаршы, қараңдаршы, мен натур үлкен үлкен сақты тауып алған сияқтымын. Прикинь, достар, айым, алтындай тауып алғансың ғой, алтын тауып алдым мен. Жительдер тосынан мені құрметтейді енді ауылда, достар. Ойбай, достар, мен кәдімгідей мен миллионердің баласы болдым ғой мен дейтін. Алынсай, ей, Исақбас, алынсай. И алынбайтын сынды ма, бірдеңе ғой. Ананы аябаямыз. Все, кеттік, достар. Біз қайда баруымыз керек еді? Біз үйге баруымыз керек еді, иә. А, бәсе, достар, қазір, достар, біз үйге барамыз, әйтпесем вообще болмайды негізі дейтін ше. Давай үйге барайық, достар. Білмеймін, мен бүгінгі менің өмірім қызық па, сөйтіп сияқты мен түсіре алмаймын видео енді жай. Мен ше, типа, видеоларды ұзақ қылып там сөйтіп түсірсем, әйтпесе мен түсіре видео түсіруім қиын ғой мен дейтін вообще ше. Сендер білмейсіңдер ғой, мен вообще телефон қолданып көрмегенмін ғой. Мен тек компьютер көремін, Майнкрафт көремін, иә, сондай ғой. Кәдімгі жительге ақшасын беріп тастайықшы. Житель қақтасын, е, житель, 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 жительді қақта. Анау мұны дәу житель қайда? Мұны дәу житель, мұны дәу житель қайдасың? Мұны дәу житель, мұны дәу житель қақта вообще. Мұны дәу житель, житель қақта, мұны дәу житель. А, мұны, е, сен мұны дәу житель көрмедің ба? А, сен көрмейсің ғой, сен көзіңді, мұрның түсіп қалған ғой, ештеңе қоспай. Ой, қайда, ей, мынау өз үйіме келсін, сосын беремін, әйтпесе бермеймін мен де. Өзі келсінші, мен оған байып беруім керек па еще? Мә, достар, мен мынау не, мынау үйде шынымен де ше, қалай ойлайсыңдар, мынау үйде шынымен де бәрін дұрыстау керек еді, әйтпесе мынадай түсіп кетті ше. Блин, мен ше, по идее ше, шезе шақырып үйімді істетіп аламын ау ше. Бірақ шезе мен оған ұрысады ғой күнде дейтін. Бірақ мына көрсе ше, шезе айтпаймын мынаны, әйтпесе мені ұрысады. Ей. Қайда, ей, кімді қуады, е? Ей, зомбидің дауысы шықты ма, достай? Че за должен был? Мақұл, достай, қысқасы, достай, осымен видеомды аяқтаймын. Сендермен болған бүгін мен, Нубик, достай. Егер бүгінгі видео болса, лайк басып, арнаға тіркеліңдер, иә. Әйтпесе мен ренжимін, достар. Иә, әйтпесе ренжимін, достар. Енді күнде видео шығады менің арнамда, иә. Тез маған реклама жасап берсем, енді актив болады деп ойлаймын. Аңшы, достар, давайте, сау болыңыздар. Есек бастай десең, ана айтамын. Сау болыңыздар, достар.